Математика. Сабақтың тақырыбы үш бұрыш, тік төрт бұрыш, шаршының периметрін табу. Оқу мақсаты: көпбұрыштардың және қоршаған ортадағы заттар қабырғаларының ұзындығын өлшеу, периметр табуға арналған формулаларды қолдана білу. Суретке назар аудар. Бұларды көпбұрыштар деп атайды, себебі олардың үштен артық бұрыштары бар. Бірінші суретке назар аудар. Бұны шаршы деп атайды. Шаршының барлық қабырғаларының ұзындығы бірдей болады, яғни тең болады. Екінші суретте тұрған ол ромб деп аталады. Үшінші суреттегі тік төрт бұрыш, оның барлық бұрыштары тік болады. Келесі суреттегі трапеция деп аталады. Және келесі суреттегілер төрт бұрыштар. Неге төрт бұрыштар дейміз? Себебі олардың төрт бұрышы болады, төрт төбесі болады, төрт қабырғасы болады екен. Енді бұларды өлшеуге және сызуға болатынын біле жүр. Көпбұрыштарды фигуралар деп атайды. Фигуралардың периметрін табуды бүгін үйренеміз. Есіңе түсірші, бұрыштың үш түрі болатын еді ғой. Тік бұрыш, доғал бұрыш және сүйір бұрыш. Оны қалай жасап көрсететін едік? Есіңе түсір. Айна алдына тұрып жасап қара. Фигураның периметрін табу үшін, яғни үш бұрыштың, төрт бұрыштың, шаршының периметрін табу үшін, оның барлық қабырғаларының ұзындығын қосу керек. Периметрді латынның П әрпімен белгілейміз. Бірінші формулаға назар аудар. Бұны үш бұрыштың периметрін табу формуласы дейді. Үш бұрыштың білесің, үш қабырғасы болады, үш бұрышы болады, үш төбесі болады. Сол себепті оның атын үш бұрыш деп айтады. Үш бұрыштың бірінші қабырғасын А дейді, екінші қабырғасын В дейді, үшінші қабырғасын С дейміз. Ал периметрін табу үшін А қосу В қосу С деген формуланы пайдаланамыз. Екінші, шаршының периметрін табу керек. Шаршының жаңа суретте көргеніміздей барлық қабырғалар бірдей болады, яғни тең болады. Шаршының ондай төрт қабырғасы бар. Төрт қабырғасы да бірдей. Сондықтан да периметрін табу формуласы былай жазылады. П деп отырғанымыз периметр тең болады. А қосу А қосу А қосу А. Төрт рет А деп жаздық, себебі шаршының қабырғасы бірдей болады. Барлығы тең болады екен. Үшінші формула бұл тік төрт бұрыштың периметрін табу формуласы. Периметрді П деп белгілейміз, тең болады. А деп отырғанымыз тік төрт бұрыштың ұзын қабырғасы, В деп отырғанымыз қысқа қабырғасы. Ұзын қабырғасын ұзындығы деп атайды, қысқа қабырғасын ені деп атайды. Яғни тік төрт бұрыштың периметрін формуласын табу А қосу В қосу А қосу В. Тағы бір ерекшелігі тік төрт бұрыштың қарама қарсы жатқан, яғни үстіңгі қабырғасы мен астыңғы қабырғасы бірдей болады, және екі жанында қабырғалары бірдей болатын есіңе түсір. Енді осы формулаларды пайдалана отырып, үшбұрыштың, шаршының, тік төртбұрыштың периметрін тауып үйренеміз. Периметр табу дегеніміз сол қабырғалардың ұзындықтарын барлығын бір-біріне қосу деген сөз. 39-шы беттегі үшінші тапсырманы өз бетімен орында. Мұнда көрсетілген фигураларға назар аудар. Бірінші қызғылт фигура. Төрт бұрыш. Қабырғаларын өлше, жаз, одан соң оны дәптеріңе сыз. Одан кейін оның периметрін тап. Периметр дегеніміз олардың барлығын қабырғаларының ұзындығын бір-біріне қосу деген сөз. Келесі фигура үш бұрыш деп аталады. Оның қабырғаларын өлше, дәптеріңе сыз, одан соң оның
периметрін жаз. Келесі көгілдір түсті, ол шаршы. Оның барлық қабырғалары тең болады. Дәптеріңе сыз, периметрін тап. Келесі сары фигура, ол тік төртбұрыш. Оның да қабырғаларының ұзындығын өлше, жаз, одан соң дәптеріңе сыз, периметрін тап. Оқулықтың 39 бетіндегі 5-ші тапсырманы бағандап жазып есепте. Қателеспейсің деп сенемін.